Армысыздар, ТДК 42 арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар студияда Айдос Мәлікұлы. Алдымен аңдатпа. Елімізде жыл басынан бері әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары 10%-ға қымбаттады. Азық-түлік бағасына қашан тоқтау қойылады, аспандап бара жатқан бағаны кім қадағалайды? Оралдағы 5 қабатты үйдің тұрғындары 3 жыл бойы көгілдір отынды заңсыз пайдаланып келген. Орал қаласының тұрғындары массаж жабдықтарын жарнамалаған алматылық компанияға алданып қалды. Мемлекеттік қызметкерлерді ауылға жіберу керек. Бұл жайында ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов парламент мәжілісінде өткен үкімет сағатында айтты. Жиында ауылдың дербес бюджетін құру, экономикалық, қаржылық сауаттылығын арттыру қажеттігі сөз болды. Министр ауылда жерлерде әкімдікте жұмыс істейтін мамандар тапшы. Осыған байланысты мемлекеттік қызметшілерді дипломмен ауылға бағдарламасына қосу керек дейді. Барып қайт балам ауылға. Бас экономист сықиған костюм шалбар, ақ көлек киіп, қағаз басты жұмыс істеп, ақ саусақ болған мемлекеттік қызметшілерді ауылға жібермекші. Себебі ауылды жерлерде әкімдікте жұмыс істейтін мамандар жоқтың қасы. Өздеріңізге мәлім, жергілікті жерлерге дербес бюджет беру көзделіп отыр. Ал бұл орайда ауыл әкімшілігіне бюджетті жоспарлайтын маман қажет ақ. Ресми мәліметке сәйкес ауылдық әкімдіктерде 450 орын бос тұр. Ал мемлекеттік қызметшілер жалақының төмендігін сылтау етіп ауылға барғысы келмейді. Министр Дәленов мемлекеттік қызметкерлерді ауылға тарту жолын дипломмен ауылға бағдарламасы арқылы шешпек. Қазіргі таңда ауылға дипломмен ауылға бағдарламасы бар, бірақ мемлекеттік қызметшілер ол бағдарламаға кірмейді. Енді ол ауылға баратын мамандарды қолдау қажет, оларға жәрдемақы беру керек, және жеңілдетілген кредит тұрғын үйді сатып алуға жеңілдетілген кредит беру керек. Біз тестті түзетулерді дайындаймыз, әзірлейміз. Яғни ауылға барған мемлекеттік қызметкерге жоғары жалақы беріліп, баспанамен қамтитын болады. Ал жыл сайын дипломмен ауылға бағдарламасына республикалық бюджеттен 14 миллиард теңге бөлінеді. Келесі жылдан бастап қаржыландыру көлемі 20 миллиард теңгеге өседі. Бұл ұсыныс депутаттардың көңілінен шығып отыр. Себебі ауылды жерлерде бюджетті жоспарлау формалды түрде өтеді, дейді мәжіліс депутаты Айзада Құрманова. Ауылдық жиындардың протоколдарына қарау жеткілікті. Өйткені онда бюджеттерді келісу туралы шешімдер талқылаусыз және ұсыныссыз бір ғана жолдан тұрады. Мұндай формальды тәсілдің халықтың билікке деген сенімін артыруға ықпал ету екі талай. 2020 жылдан бастап 2000 ауылға дербес бюджетін құруға мүмкіндік беру жоспары бар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Елімізде жыл басынан бері әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары 10%-ға қымбаттады. Бұған азық-түлік нарығындағы әртүрлі сауда үстеме бағалары бар көптеген дистрибьютерлер және де тиімсіз делдалдар санының көп болуы, жеткізу шарттарының орындалмауы және сақтау арналарының жоқтығы себеп болып отыр, дейді сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтанов. Өз кезегінде үкімет басшысы Асқар Мамин азық-түліктің қымбаттауына жол берген ауыл шаруашылық, ұлттық экономика, сауда және интеграция вице-министрлерін жауапкершілікке тартуды тапсырды. Үкімет отырысынан толығырақ Әселім Қалкен баяндайды. Жылдағы үрдіс азық-түлік бағасы шарықтады, оны реттейтін құзырлы орган басшылары сөз естіп, ары қарай жұмысын істеп жүре береді. Бағаға жауапты сауда және интеграция министрін тыңдасаңыз, азық-түліктің қымбаттауына тауар таситын ортадағы делдалдар көрші елдерге экспорттың артуы әсер етіп отыр. Ал сол бағаның өсіп кетпеуіне жол берілмеу үшін не істеліп жатыр? Ас атасы, нан, жиі тұтынатын көкөністер мен күріш, қарақұмық, ет бағасы шарықтап кеткен. Айлығы баға сияқты айлап өспейтін қара халық қымбатшылықтың қиындығын көреді. Әлеуметтік маңызы бар азық түлік тауарлары 10%-ға өсті. Көкөністерге, етке, нан мен қарақұмыққа шекті міндеттердің 15%-ні асқанын атап өткім келеді. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының ең көп саны Қызылорда, Шымкент және Түркістан қалаларында бұл 6 тауар бойынша тіркелген. Бұл көкөністер, ұн, нан және сиыр еті. Ең жоғары қосым Шымкент пен Қызылорда қалаларында байқалған, қалған өңірлерде қалыс қалып отырған жоқ. Министрдің есебін тыңдаған үкімет басшысы азық-түліктің қымбаттауына жол берген құзырлы министрліктің орынбасарлары мен барлық облыс әкімінің орынбасарларын жауапқа тартуды бұйырды. Ауыл шаруашылығы, ұлттық экономика,
сауда және интеграция вице-министрлерін тәртіптік жауапкершілігі тарту туралы менің атыма ұсыныс енгізсін. Және атап өткен Шымкент қызыларда Түркістан, Алматы, Көкшетау, Петропавл, Ақтөбе, Тараз, Жамбыл облысының әкімдерінің орынбасыларын, тиісті орынбасыларын белгіленген тәртіппен жауапкершілікке тартып, үкіметті хабардар етсін. Баға шарықтаса, таяқтың шеті неге бірінші басшыға тимейді? Неге орынбасарлар жазалануы керек? Әкім орынбасары осы жұмыспен тікелей айналысады. Бұл олардың құзыреті. Сондықтан оларға айыппұл салу мүмкін. Айыппұл көлемі бізде заңда бекітілген. Айыппұл емес, наверное, дисциплинарный взыскание болады. Депутаттар болса, үкіметтің бұл шешімі баға проблемасын шешпейді дейді. Бағаның тұрақтылығын реттейтін механизм жоқтың қасы. Ол мысалы өндіріп жатқан оны біреу. Дұрыс па? Баға шығып жатқан нарықтың бағасы шығып жатыр. Оны сіз қалай реттейсіз, мен соны түсінбеймін. Енді ашып айту керек қой, инструмент бар ма да жоқ. Менің ойымша көпшілікте бұл жекеменшік базарларда оның инструменті жоқ жерде негізінде. А ол жаңа салықпен уже салу жаңағы сол делдал дейміз ғой, делдал ғой көбінесе бұйырды ойнайтын бұйырды бағамен. Оны реттейтін енді сол инструмент табу керек. Әзірге үкімет ендігі шарықтап кеткен азық түлік бағасы үшін орынбасарларды жазаламақшы. Ал қалтасы қағылып отырған халыққа кімнің сөгіс салып жатқаны қажет емес. Нақты бағамен күрес нәтижесін көргісі келеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Орал қаласында облыс әкімінің тапсырмасымен құрылған мониторингтік топ екі аптаның ішінде 800-ге жуық олқылықты анықтады. Бұл туралы шаһар басшысының орынбасары Мирас Мүлкай мәлімдеді. Қазіргі таңда қала аумағында шаһардың кескін келбетіне оның абаттандыруын қадағалайтын 20 топ бар. Оның құрамына әкімдік қызметкерлері, қалалық мәслихаттың депутаттары мен волонтерлар кіреді. Облыс әкімінің пәрменінен соң Орал қаласында арнайы 20 мониторингтік топ құрылды. Олар қаланың кескін келбетімен абаттандыруын қадағалап, тұрғындарды толғандыратын сауалдарды анықтаумен айналысады. Күні бүгінге дейін аталмыш топ шаһар аумағында 800-ге жуық олқылықты анықтап үлгерген. Мы разделили эти задачи на те задачи. Орындалу керек жұмыстарды үшке бөлдік. Олар қысқа мерзімді орындалу үшін біраз уақытты талап ететін және қаржы бөлінуін талап ететін жұмыстар. Мониторингтік топ екі аптаның ішінде 800-ге жуық олқылықты анықтады. Олардың басым көпшілігі, яғни 91% қысқа мерзімде өз шешімін табатын болады. Мониторингті топтың жұмысын жүріп кеткен қала әкімінің орынбасары қараңғы мезгілде ғимараттарды жарықтандыру мәселесіне де кеңінен тоқталды. Қазір облыс орталығында 19 мыңнан астам жарықтандыру нүктелері бар. Мониторинг топтар басталғаннан бері қаланың көше жол желісінде жарықтандыру бойынша 107 ескерту берілді. Олар деген қаланың кіреберіс магистралды жолдарындағы аркалар, жарық бағаналарындағы жарық шамдар және аялдама павильондары. Сондай қала тұрғындарының абаттандыру мәселесіндегі арыз шағым тіркеу үшін ай көмек бағдарламасында жаңа жоба іске қосылды. Яғни 8-704-109-109 телефон нөміріне олқылықтарды фотоға немесе бейнежазбаға жазып жіберуге болады. Тажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Оралдағы 5 қабатты үйдің тұрғындары 3 жыл бойы көгілдір отынды заңсыз пайдаланып келген. Қарапайым тілмен айтқанда табиғи газды ұрлау дерегі анықталып отыр. Арна тілшілері Қазтрансгаз аймақтың өкілдерімен бірге көгілдір отынды заңсыз жағып келген орынға шығып, жағдайды бағамдап көрді. Бұл 5 қабатты тұрғын үй Цилковске 2-20 мекенжайында орналасқан. Мұнда 70 пәтер бар. Тұрғындардың көпшілігі құрылыс аяқталысымен баспаналарына бірден қоныс тепкен. Көгілдір отында заңсыз пайдалану фактісі тұрғындардың бірі Қазтрансгаз аймақтың жедел қызметіне қоңырау шалып, газдың иісі шыққанын хабарлау жағдайынан соң кездейсоқ анықталып отыр. Бүгінгі күні табиғи газды әр отбасы қанша көлемде тұтынғаны белгісіз. Незаконный резко произведено посредством табиғи газды заңсыз тұтыну резеңке шлангтың көмегімен жүргізіліп отыр. Яғни төмен қысымды газ құбырына тіреліп, тіреуішке жалғанған. Тексеру барысында осы тұрғын үйді газдандыруға техникалық шарттар берілмегені анықталды. Яғни бұл баспананың барлық пәтер иелері газды заңсыз пайдаланып келген.
Көгілдір отынға мұндай жолмен кім және қалай жол салған әзірге жұмбақ. Қазтрансгаз аймақ мамандары аталған фактыны ішкі істер органдарына құқық бұзушылық ретінде тіркетіп отыр. Бір таңғаларлығы көпқабатты тұрғын үйдің тұрғындарының ешқайсысы көгілдір отынның қызметіне ақша төлемеген, түбіртек дегенді қолмен ұстап көрмеген. Сол себепті компания газ ұрлығын уақытылы әшкерлемеген. Оплату производили вы за газ? Ни разу не производили, потому что я два раза ходила туда. Мне сказали, что вы как бы не существуете, что ли, не знаю, не понимаю. Вот так вам сказали, да? Бұл баспананы қандай компания салғандығы жөнінде ақпарды әзірге біле алмадық. Облыстық және қалалық әкімдікке телефон шалғанымызда мардымды жауап ала алмадық. Аталған жағдай арна бақылауында қала бермек. Ақбота Болатқызы, Айболат Жағипаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласының тұрғындары массаж жабдықтарын жарнамалаған алматылық компанияға алданып қалды. Олар массаж жасауға арнаған аппараттар мен шаңсорғыш және жастық сатып алмақ болып, миллиондаған несиені қалай рәсімдегенін байқамай қалған. Қазір зардап шеккендер тұтынушылар құқығын қорғау департаментінде шағымданып, құқықтарын қорғау үшін арыз жазған. Негізінен массаж жабдықтарын жарнамалауға арналған шара Оралдағы белгілі мейрамханалардың бірінде болған. Оған шақырылғандардың дені зейнеткерлер болып отыр. Сол себепті компания өкілдері бағасы өте арзан құралдардың құнын қымбаттатып көрсеткен. Ал зейнеткерлер болса белгісіз құжаттарға қол қойып берген. Я вся в эйфории, естественно. Мен үйге барып алған тауарымды интернеттен қарасам, шамамен оның бағасы 30 мыңнан аспайды. Және олар менің депозитіндегі ақшамды аударып алған. Хабарлассақ, сіз біздің шарт ақшаңызды қайтарып береміз, сіз тауарды бәрібір алдыңыз ғой дейді. У меня, например, снимали деньги 595 тысяч. Мен жастық алдым, өте пысық қыз болды. Сіз сыйлыққа ие болдыңыз, қолыңызды қойыңыз деп құжат ұсынды. Мен оның шартын орындадым. Үйге барсам, менің 800 мың теңгеге несиені Каспи банк арқылы рәсімдегенім туралы хабарлама келді. Енді қарасам, ол пайызмен 1 миллион теңгеден асып жығылады. Алданғандарын білген зейнеткерлер тұтынушылар құқығын қорғау басқармасына барып арыз қалдырған. Осы орайда сала мамандары кәсіпкерлік субъектілерінің алматылық компания екенін анықтаған. Бүгінде оларға тұрғындар арызы бойынша хат жолданған. Белгіленген уақыт ішінде олар жауап қайтармаса, іс сотқа жолданбақ. Әйелдерін үшеуі де зейнетақы, да? Алматыдан келген, Алматы қаласынан келген бір компанияның презентациясына қатысып, әйелдер өте қымбат бағаға дәл керек емес тауар алып, бұл үшін кредит рәсімдеп осылай алданып қалған әйелдер. Ол тауарлардың құны бүгінгі таңда қанша тұрады жаңа? Бұл тауарлардың құны өте төмен. Бұл әйелдердің бергендері 600 мың, 660 мың. Бұл тауар ондай баға тұрмайды. Заң бойынша тұтынушылардың құқықтарын Зан 22-ші бабына сәйкес претензия жазып, Алматы қаласына жібердік бұл компанияның адресіне. Претензияға жауап болмаса, ақшаны бұл әйелдерге қайтармаса, онда сотқа талап арыз дайындап жұмыстанамыз. Зардап шеккен зейнеткерлер қатары бұдан да көп болуы мүмкін дейді сала мамандары. Өйткені өзге өңірлік кәсіпкерлер үш күн бойы осындай көпшілік шараны ұйымдастырыпты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Оралда ер адам әйелімен ажырасқанын кортеж жалдап атап өткен. Белгілі болғандай ол Шығыс Қазақстан облысы Аягөз қаласынан Оралға келіпті. 11-ші қараша күні ол Орал қаласында тұратын бұрынғы зайыбына келген. Бұған дейін олар ажырасып, өз иеліктеріндегі пәтерін сатып, оның қаржысын бөліп алған. Осы қаржыдан аталған азамат алғашқы күні 5 автокөлік жалдап жүрген. Ертеңінде 30-ға жоқ джипті жалға алып, саунаға атап өтуге бара жатқан жерінен ер адамды полиция қолға түсіреді. Шаһарда көліктерді 1 сағатқа жалға алу құны шамамен 15-20 мың теңге шамасында көрінеді. Қымбат көліктердің арасында Toyota Land Cruiser, Prado, Gelandewagen, Lexus бар. Қалаға келген күні ол 5 автокөлікті жалдап жүрген. Одан кейін күндері олардың санын 20-ға дейін жеткізген. Барлығы автокөліктерді мән-жайды анықтау үшін Орал қаласының полиция басқармасын жеткізген болатын. Олар тексергеннен кейін тек бір автокөліктен басқасының барлығын босатып жібердік. Бұл автокөліктердің ақшасын өз қалтасына төлеген. Оралға келгеннен кейін Алматы қаласындағы пәтерін сатып, жартысын өзінің осында тұратын жолдасына берген, қалған ақшасын өзінің қанағаттандыру үшін жұмсаған.
Бұл облыс аумағында 255 төтенше жағдай тіркелген. Сала мамандары қатерден мыңға жуық адамды құтқарыпты. Мұндай мәліметтерді төтенше жағдай департаментінің бастығы айтып берді. Биылғы жылдың 10 айында тіркелген төтенше жағдай мен қысқы дайындық сауалы турасында толығырақ арна тілшісінде. Биылғы жылдың 10 айында Батыс Қазақстан облысында 255 төтенше жағдай тіркелген, мыңға жуық адам құтқарылып, зардап шеккен 800 азамат қауіпсіз жерге көшіріліпті. Жалпы өңірде қауіпсіздік техникасы бойынша оқулықтардың саны азайған. Биыл 2000-ға жуық қатер тіркеліп, 18%-ға қызыл жалын кеміген. Облыстағы су айдындарында 25 адам опат болыпты. Суға кету деректерін алдын алу мақсатында төтенше жағдай департаментінің мамандары оқушыларға арналған оқу-жаттығу жұмыстарын ұйымдастырып келеді. Облыстық әкімдік біздің идеямызды қолдады. Әкімдік білім басқармасы мен аудандық әкімдіктерге модульді каркасты бассейндерді сатып алуға тапсырма жүктеді. Қазіргі таңда ең өзекті мәселенің бірі қысқа дайындық сауалы. Облыс аумағында қар басып қалатын 208 учаске бар. Оның ұзындығы 500 шақырымды құрайды. Сал мамандары 57 жылыту орталықтарын даярлап қойған. Қар тазалау жұмыстарын жүргізу үшін 350 техника дайындалыпты. Өткен жылы қыста ауа райының құбылмалы болып боран соққан кезде 109 мәрте тас жолды жапқан. Қазавтожол деген бар ғой мекеме. Солар дейтін 1440 кубометр қар ұстайтын қалқандар, стационарлық қалқандар қойып қойды. Содан кейін 5200 кубометр қар ұстайтын қалқандарды дайындап, олар дейтін мобильдік түрде бір жерлерде өзгеріс болып кетіп, қар басып атса, сол жаққа барып жолдың жанына. Ол тек жалғыз НКА Қазавтожол емес, бүкіл азаматтық қорғаныс қызметтері мен олардың құрылымдары бірлесіп бірге істейміз. Төтенше жағдай департаментінің мамандары синоптиктердің болжамдарына сүйене отырып, келер желтоқсан айында қатты суық пен жауын шашын болмайтындығын айтады. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Руслан Жұмашев, ТДК ақ телеарнасы. Жолдан өту жолағында 61 жасар ер адамды көлік қағып, ол бір аяғынан айырылды. Жол көлік оқиғасы 17 қараша күні Оралдан 75 шақырым жерде Самара-Шымкент тас жолында орналасқан Дәдем Ата кесенесінің жанында болған. Қазір осы факты бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі жәбірленуші бүгінгі таңда облыстық перинаталдық орталықтың жансақтау бөлімінде ем алып жатқанын айтты. Жеңіл көліктің басып кету салдарынан 1961 жылғы ер адам жарақаттан ампутацияға ұшырап, сол аяқ тізесінің тұсынан кесіліп қалған. Ер адам облыстық көпбейінді ауруханаға жеткізіліп, жансақтау бөлімшесіне жатқызылды. Қазіргі жағдайы бірқалыпты ауыр. Бүгінгі күні түрлі себептермен әскерге бара алмаған азаматтар әскери техникалық мектепте оқып, 40 күннің ішінде әскери билетке қол жеткізіп келеді. Әскерге бару парызының ұранын жеті ұстаған аймағымыздың маңдай алды әскери техникалық мектебі, әскери патриоттық тәрбие беру орталығы жас өрендерге ашық есік күнін өткізді. Игі шараға өңірдегі бірқатар жоғарғы оқу орындары мен колледждерден 100-ден астам студент қатысты. 40 күндік әскери қызметті өткеріп жүрген сарбаздар жастарды есік алдынан күтіп алып, әскери техникалық мектептің тыныс тіршілігімен таныстырды. Жастар 40 күнде әскердің әліппесін үйреніп, қолына құжат алады. Бұл жердегі жағдайдың барлығы әскердегідей. Таңнан тұрып жаттығу жасау, қазармадағы өмір, қару ату мен әдіс тәсіл меңгеру барлығы ортақ талаптарға сай. Алайда 365 күндік отан алдындағы борыш 40 күнге қысқартылған. Оқу әрине тегін емес, бірақ бұл нағыз әскердегі қызметке тамаша балама. Орал қаласы бойынша әскери техникалық мектебінде атқыш мамандығы бойынша білім алудамын. Болашақта мемлекеттік құқық қорғау органы орналасуға әскери билетімді қолданатын боламын. Ашық есік күніне келген жастардың қарасы қал. Олар жатар орын, техникалық жаттығу, арнайы дәрістер тамашалады. Мұндай таныстыру шараларын өткізу өскелен ұрпақтың бойына патриоттық рухты қалыптастыруға, адамгершілікке тәрбиелеуге зор ықпалын тигізеді. Мәселен, жауынгерлік даңқ мұражайы. Мұнда ерлігімен дараланған жауынгерлердің фотосуреттері мен мүсіндері, сондай-ақ сұм соғыс жылдарында қазба барысында табылған гильзалар мен гранаталар жәдігерлер санатында. Наша военно-техническая школа прежде
всего вот готовят. Біздің әскери техникалық мектеп қарулы күштері үшін мамандар дайындап келеді. Мектеп базасында үкіметтің қаулысымен және президенттің жарлығымен әскери патриоттық жұмыс орталығы құрылды. Патриоттық клубтың жұмысы қарқынды. 70-тен астам курсант мамандықтың 4 түрі бойынша білім алады. Курсанттар ату біліктіліктерін арнайы полигонда шыңдайды. Бірақ олар нақты қаруды қолға алмас бұрын интерактивтік тирда атуды жіті үйренеді. На тире проводится, значит, занятие начальное упражнение. Бұл жерде жаттығулар бойынша сабақтар өткізіледі. Макаров тапаншасынан және Калашников автоматынан дәлдеп ату жаттығулары жүргізіледі. Сонымен қатар қоян-қолтық күрес түрлерде оқытылады. Кездесуді өткізудегі мақсат жасөспірімдердің бойында патриоттық сезімді қалыптастыру, отан сүйгіштікке тәрбиелеу. Патриоттық рухтың беделін көтеруге бағытталған шаралар әскери техникалық мектебі тарапынан азаймақ емес. Аталмыш мектепте келер жылы жаңашылдықтар көңіл қуантады. Жағымды жаңалықтардың бірі курсанттар қатар сабына 23 жастан бастап қабылданбақ екен. Ақбота Болатқызы, Мерболат Жағипаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында 19 қараша күні лаңкестікке қарсы оқу-жаттығу шарасы ұйымдастырылмақ. Осыған байланысты таңғы сағат 9:00-ден сағат күндізгі 15:00-ге дейін автокөлікпен халықтың қозғалысына шектеу қойылады. Оқу-жаттығу мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы ауданы мен Жайық мұнай кәсіпорнында, теннис орталығында, сондай-ақ тұңғыш президент атындағы алаңда өтеді. Осыған орай құқық қорғау органдары қала тұрғындарын өткізілетін шараларға түсіністікпен қарап, оқу-жаттығу кезінде тыныштықты сақтауды өтінеді. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын tdk42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше. Ауа райының демеушісі азаматтардың тұтынушы кооперативі «Свой дом». «Свой дом кезет» азаматтардың кооперативі баспаналы болудың тиімді шарттарын ұсынады. 10-20-50%. Бастапқы жарнаңызды енгізе отырып, сіз қысқа мерзімде баспанаға ие бола аласыз. Сонымен қатар көп балалы және жас отбасыларға арналған бағдарламалар қарастырылған. Бағдарламаларға қатысыңыз және өз үйіңіздің бақытты иесі болыңыз. Бағдарлама Қазақстан Республикасының барлық аумағында әрекет етеді. Анықтама телефондары 8 771 731 15 55.